Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығы бойынша былтыр 580 мыңға жуық қазақстандықтың банк алдындағы қарызы кешірілді. Мұндай рақымшылық ел экономикасына қаншалық әсер етті? Елдегі екінші деңгейлі банктер несие пайызын қандай ережеге сүйеніп қояды? Қандай жағдайда банк тарапынан борышкерлерге кешірім болуы мүмкін? Осы мәселелер бүгін біздің басты назарымызда болмақ. Ассалому алейкум, ардақты әлеумет. Алматы арнасының тікелей эфирінде басты назарда бағдарламасы. Хабар тізгіншісі мен Өмірән Өрбек. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. GSB, UIB директоры, экономист Мақсат Халық және Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығының тұтынушылар құқықтарын қорғау жөніндегі директоры Ләззат Үсенбекова. Студияға қош келдіңіздер. Хабарымызды бастамас бұрын экранға назар аударайық. Несиелерін кешірсін. Мен, допустим, минимальный пенсия алам, менде жағдай жоқ. Өзімнің үйім жоқ, квартирде жүрем. Квартирға төлейм ба, жоқ, несие төлейм ба. Кешірілсінші. Каждый человек берет кредит, например, по размеру своего кармана. Да? Сколько мы зарабатываем, если у нас есть возможность платить, мы берем. Нет возможности, не берем. Қалай, сен оны өзіңнің керегіне аласың, ол кредитті, да? Сөйтіп, сен оны пайдаланасың, мысалы үшін, өзіңнің қажеттілігің үшін сөйтесің да, мемлекет маған кешіріп берсін деп айтасың. Әуелде айтқандай, нақтырақ айтатын болсам, 578 461 адамның несиесі кешірілген, оның 51,1 пайызы толықтай жабылды. Өткен жылы ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметпен ұлттық банкке әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған халықтың кепілсіз тұтыну несиелер бойынша қарыздарын өтеп беруді тапсырған еді. Енді нәтижесінде екінші деңгейлі банк пен микроқаржылық ұйымдардағы 121 миллион теңгеге жуық қарыз кешірілді. Сондай-ақ 1 миллион 193 мың тұрғынның банк пен микроқаржылық ұйымнан кепілсіз алған несиелерінің өсімпұлдары мен айыппұлдары да кешірілді. Жалпы сомасы оның 33 миллион теңгеден астам. Енді оның 70% несие берген мекеме өз есебінен жапқан. Мақсат Мырза, енді бұл қаншалықты қазақстандықтардың қаржылық мәселесін шешті? Жақсы, сұрағыңыз өте орынды. Жалпы бүгінгі тақырыпта өте актуалды. Қоғам ішінде қатты талқыланып жатқан жайы бар. Әрқандай пікірлер бар, әркімнің көзқарасы, түсінігі бар. Енді осы мәселеге байланысты айтатын болсақ, өткен жылы несиелік амнистия болды. 300 мың теңгеден әлеуметтік аз қамтылған отбасылар, көп балалылар, кімнің семьясында мүгедек жандар бар, мысалға, солардың барлығына 300 мың теңгеден кешіріп берген жағдай болды. Енді жалпы сомасын қарап отсақ, 120 миллиард теңгеге жуық қаражат осыған жұмылдырылған. Енді бұл мәселе қаншалықты шешті? Бізде соңғы жылдарда мынау теңгеміз еркін айналымға көшкелі бері теңгеміз қатты құнсызданды. Тиісінше халықтың әлеуметтік жағдайы да нашарлады. Көптеген тауарлардың бағасы өсті, халықтың табысы сондай дәрежеде өскен жоқ. Керісінше қарыздары өсті. Және оған қоса өте көп түрлі ломбардтар бар, түрлі шағын несиелік ұйымдар бар. Олар пайыздарды өте жоғары қойды. Нәтижесінде халықтың біраз бөлігі қиын жағдайға тап болды, қаржылық қиын жағдайға. Сондықтан да осы мәселеге үкіметтің өзі араласуға тура келді. Оған дейін ұлттық банкте араласып, біраз шағын несиелік ұйымдардың пайыздық үстемелерін алдымен 100%-ға дейін түсірсе, кейін 56%-ға дейін міне осы жылдан бастап заң күшіне енді банктермен бірдей, екінші деңгейлі банктермен бірдей дәрежеде қойын заң бойынша бекітті. Бұл енді кішкене болса да атқарылған мемлекет тарапынан шаралар, ал енді осы мәселе қаншалықты шешімін берді деген сөзге жауап беретін болсам, сондай бір үлкен шешімін берген жоқ. Уақытша ғана шешім деп айтуға болады. Уақытша ғана сол кездегі біраз халықтың қарызға ауыртпашылығы біраз кішкене болса да кешірілді. Бірақ та ол сол халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарып кетуіне, және сол халықтың тұрақты табысы алып отыруына, немесе жұмыстағы жалақысының ұлғаюына ешқандай ықпал еткен жоқ деп айтуға толық негіз бар. Жақсы, ендіше тағы да экранға назар аударайықшы. Несиесі 10 есе өсіп кеткен тұрғыннан интервью алып едік, үлкен кісі екен. Денсаулығыма байланысты 300 мың хоум кредиттен не кредит алған едім. Содан мен өзім денсаулығыма байланысты операцияда болдым, денсаулығым болмады, сөйтіп құжаттарымды ұрлатып алдым. Сөйтіп мен кредиттен 300 мың төлей алмадым, 3 миллион қып төлейсің деп, қолым кредит менің нелерімді
кассы шоттарын бәрін не ғып тастайды, блоққа қойып тастайды. Ләззат Ермекбайқызы, енді мұндай жағдайда не істеу керек? Сонда өсімпұлда шек жоқ па? Сонда өсіп кете берем бе? Негізі банктер және микроқаржы ұйымдарының практикасында өсімпұл бір күн кешкенге 0,5% құрайтын бұрынғы жылдары. Жалпы сомадан? Кешірілген, жаңағы кешіккен сомадан. Кешіккен сомадан. Мысалы, график бойынша 70 мың төлеу керек болса, сол соманы төлемеген болса, сол 70 мыңдан 0,5% бір күн сайын есептелген. Бұл жылдық сияқсы 100%-ден асып кететін болатын. 180-150-ге дейін баратын сондай болған. Сол үшін 2011 жылдан бастап бұл практиканы шектеп, заң бойынша 0,5% күніне болғанымен жылына несиенің 10%-нан аспауы керек. Мысалы, март айында алынған несие болса, мына апамыздікі келесі мартқа дейін 300 мың несиесі болса, негізгі сомасы алғаны, оның 10%-ы 30 мың. 30 мыңнан аспау керек. Келесі жыл басталған кезде тағы да сондай 30 мыңнан аспау керек. Одан кейін 2016 жылдың бірінші маусымынан бастап, 0,5% күніне деген тек қана бірінші 90 күнде рұқсат. Одан кейін 91 күннен бастап күніне 0,3% ғана. Дегенмен жаңағы бір жылдың ішінде бұрынғыдай несиенің 10%-нан аспау керек. Сондықтан бұл апа шағым жазып, қаржы нарығын реттеу агенттікке жазып, тексеріс сұрауына толық құқығы бар, бұл миллион болып кетпеу керек. Бір жылдың ішінде ол тек қана 30 мың болу керек. Мақсат Мырза, енді осы шетелде несие жүйесі қалай жұмыс істейді? Бұндай өсімпұлдар бар ма жалпы? Енді бірден айту керек, жалпы бұндай өсімпұлдар көбіне көп шағын несиелік ұйымдарда жүзеге асып жатады. Енді ол жаңағындай қаржылық пирамида іспеттес, соның жаңағы схемаларын пайдаланатын түрлі қаржылық ұйымдар, ешқандай лицензиясы жоқ, несі жоқ. Ондай Қазақстанда да бар, шетелде де бар. Ол Америкада да бар, ол Европада да бар, қай жерде болсын бар. Тек қана жаңағы договорды әдемі көрсетеді, түрлі кішкентай жазулармен көрсетеді. Нәтижесінде азамат несиені алып мәз болады, ай сайын төлеп жүр, бірақ бір жылдан кейін келсе, жаңағы алған сомасы еселенбесе азаймаған. Сонда мен не төлеп жүрмін дейді. Осындай процесте жаңағы договорда бәріне жазып қойдық деп кейін көрсетеді. Сонда осындай мәселелер алаяқтардың жұмысы. Бұл былайша айтқан кезде қаржы саласында ешқандай лицензиясыз, ешқандай жаңағы нақты рұқсатсыз жұмыс жасап отқан жаңағы қаржылық пирамида іспеттес бағыттағы жұмыстар. Ал енді шын мәнінде жаңағы банктық қаржы ұйымдары болса, жаңағы банктық институттар болса, олар нақты өздерінің нормалары бар, нақты ережелері бар. Сол жерде жылдық пайыздық мөлшерлеме деген ұғым бар. Годовая эффективная ставка дейді. Соның нақты шегеленген мөлшері бар. Бізде мысалға оның пайызы 56% деп бекітілген. Тура сол сияқты әр елде өзінің бір шегі бар, қоятын. Сол шектен асып кетпеу керек. Банктерде ол жаңағы шағын несиелік ұйымдарға да қойылады. Заң жүзінде ұлттық банктан лицензия алып жұмыс жасап отырған қаржы мекемелері соны сақтайды. Ал енді сақтамаған болса, асырып жібергені болса, онда әрбір азамат өзінің жаңағы құқықтарын бұзылуына байланысты жаңағы Ләззат ханым дұрыс атап өтті, қаржы жаңағы қадағалау агенттігінде сол тұтынушылардың құқығын қорғайтын арнайы бөлім бар, сол жаға өтініш жазу арқылы кейін сотқа дейін барса да ол мәселесін жаңағы артық төлеген төлемін қайтаруға толығымен құқысы бар. Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Шығарылым тікелей эфирде жүріп жатқан еске салайын. Тікелей эфир телефоны 334-0024 немесе 8777-046-33-33 WhatsApp нөмірімізге сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Студиямызға хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдап көрейік. Қайырлы кеш, сіз байланыстасыз. Алло, ассалаумағалейкум, кештер. Уағалейкум ассалам. Менің бір сұрағым бар еді қоятын. Иә? Менің жалпы ана келіншегімнің Каспи банктан 200 мың алған, соны төлей алмай қалдық та. Жалпы вообще төленбеген, маған үйленбей тұрып алған ол қыз. Содан 5 жыл болды жалпы төленбеген.
соны мала имиши семья деген бір заңдар бар ма, жабала ма, соны сұрағым бар. Үйленбей тұрып келіншегі несие алған, қазір 5 жыл болды тұрмыс құрғандарына, бірақ жаңағы кешіруге бола ма дейді, азғамтылған жанұя ретінде өксіп енді не істеу керек? Міндетті түрде банкке өздерінің әлеуметтік және қаржылық жағдайын көрсетіп, документтерді, құжаттарды жаңағы арызға тіркеп өткізу керек. Банк өз тарапынан, егер шынымен де мысалы ешқандай екеуде жұмыс жоқ және тағы басқа әлеуметтік бір қиындықтары болып жатса, онда өзінің ішкі саясатына, кредиттік саясаты банктың директорлар советімен бекітілген болады, соған сәйкес қарап шығарады. Ал енді жұмысы бар, жаңағы несиені көтеретіндей болса, онда әрине банк кешіре алмайды. Кешірудің өзі ол негізі бір жалпы бір ереже емес, бұл бір ыңғай ғана, бір тек қана сондай осал топтарға ғана қарастырылатын нәрсе. Бұл кісіде яғни мүмкіндік бар. Үміт бар ғой енді. Әр банкте әртүрлі, әр банктің ережесі әртүрлі болады, бірақ соған енді жүгініп нәтижесін сұрап көруіне болады. Ал енді осы тақырыпта сұрақ, қандай жағдайда банк тарапынан борышкерлерге кешірім беріледі? Қандай жағдайда беріледі? Енді негізі Қазақстан банкілері өздерінің коммерциялық қызмет жасайтын ұйымдар ғой, жаңағы депозиттерді тартып, депозиттерге пайыз төлеп, сыйақы пайызын төлеп, соның жаңағы несиелерді, сол депозитті тартып, сол ақшаны несиеге береді. Несиенің пайызынан олар депозиттерге төлеу керек, және де өзінің күнделікті жаңағы тарататын жұмыскерлеріне айлық, тағы басқа дегендер, соның бәрін осыдан табу керек. Енді бірақ дегенмен банктер өздерінің әлеуметтік жауапкершілігін бір жағынан оны да еске ала отырып, осындай бір шеттен шыққан бір жағдайларда осал әлеуметтік жағдайлары осал топтарға қарастыру мүмкін. Жақсы, студиямызға хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, қабылдап көрейік. Қайырлы кеш, сіз байланыстасыз. Алло. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе. Мен сұрақ қояйын деп едім. Енді қазақша кішкене не болып тұрым. Біз міне Каспи банктен кредит алғанбыз. Соны үш ай бізге отсрочка берген. Мен получается бір жыл бұрын алдым 750 мың теңге. Сонда 330 мың теңге мен ай сайын төлейтін. Енді қазір қарасам, досрочно төлейін деп едім. Менде досрочно шығып тұр 720 мың теңге. Сонда мен бір жылдың ішінде 25 мың теңге ғана төледім ба? Получается. Сонда олар отсрочка беріп отыр, үстінде еще процент қосып отыр екен. Это қалай екен? Сонда это помощь па? Или қалай? Это обратно. Сонда олар обратно бізді кредитке кіргізіп отыр ма сонда? Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Бұндай жағдайда мысалға. Бұл отсрочка негізі төлемдерді кейінге қалдыру, ол кешіру емес. Карантин жағдайда осында ереже және қаулы бұйрықтар қабылданған. Сол үшін сыйақы мысалы осы үш ай отсрочка берсе, сыйақы осы үш айға есептеліп отыр. Ол жан жақты бұқаралық ақпарат жүйелерінде талқыланып, оның енді заң бұзушылығы жоқ екені айтылған. Енді бұның бәрін тексеру үшін банк менеджеріне осы несиемен жұмыс жасайтын менеджерге барып кездесіп, немесе телефон арқылы барлық сұрақтарды беріп, қандай сома қайықтан шыққанын анықтауға керек. Немесе өзінің қаржылық консультант дегендер болады ғой, сондай немесе бір таныстарының ішінен осы несиен кестелерін есептей алатын азаматтарға жүгініп тексеруге болады. Жақсы, Мақсат Мырза, басқа мемлекеттерде осы несиелік пайыздық жүйе қандай? Мысал ретінде бірнешеуін айтып өтсеңіз. Жақсы, несиелердің пайызы әрине бір жаңағы осы сұраққа бір қатысты айтып кетейінші, бұл кісінің сұрағына байланысты біріншіден. Жаңағы неге байланысты? Неге мен төлеп жүрдім бір жыл бойы, бірақ азаймай қалды деген процесс.
Бұндай езде ол несенің жаңағы келісім шартында көрсетілет кесте тұрады. Сол кестеге мән берілу керек. Негізінен білетін азаматтармен кеңескен дұрыс. Негізінен қарайтын болса, ол жерде көрсетілет қанша пайыздан сіз негізі қарыз жауып отырсыз. Қанша пайыздан сіз асүнен жаңағы төлемін жауып отырсыз. Сонда көбінесе банктер бірінші кезекте сізге пайыздарыңыз төлетіп қояды. Аннуитеттік жол деген бар. Көбінесе сол жерде көп күш пайыздар төлеуге жұмсалады. Сіз сонда бір жыл бойы пайызын ғана төлеп жүресіз де, кейін келген кезде жаңағы негізі қарыз төлене бастайды. Бір жылдан кейін келген кезде төлеп тастайын десеңіз, әлі сол қарызыңыз сол күйінде тұрғандай болып көрінеді. Сондықтан да бұл жерден қарыз сауаттылықтың маңыздылығы бар. Келісім шарт жасаған кезде осы аннуитеттік жолда емес, керісінше жаңағы равные долями деп аталады. Бір жерде дифференциациялық жол деп айтылады, тең бөліп төлеу жолы деген сияқты. Сондай жолын таңдаса, онда сіз жартылай қарызыңызды да жауып тұрасыз, жартылай пайыздарын жауып тұрасыз. Нәтижесінде бір жылдан кейін сіз келген кезде жаңағы уже қарызыңыздың біраз бөлігін жауып тастаған боласыз, сізге тиімді болады. Міне осы жағынан келген кезде біліктілік, қаржылық біліктілігі өте маңызды. Одан кейін жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап берейін. Шетелде әрине пайыздар төмен. Енді оны халық та біледі. Неге ол жақта 2%-бен, 3-4%-бен ары кеткенде ипотекалық несиелер беріледі. Бізде ол пайыздардың неге жаңағы 10%-дан басталады, немесе арнайы бағдарламалар ғана керек жаңағы 7%-ға түсіру үшін, 5%-ға түсіру үшін деген сияқты сұрақтар мен ойымша орынды халықтың тарапынан қойылып отырған. Бірақ енді екінші мәселе бар. Ақшаның құны деген экономикада ұғым бар. Ақшаның құны дамыған елдерде құндырақ. Дамушы елдерде ақшаның құны тез құнсызданады. Жыл өткен сайын ақшаның құнсыздануы өте жоғары. Сондықтан да бізде оны инфляция деп айтамыз. Бағаның өсімі, тауарлардың бағаның өсімінен біз оны көреміз. Нәтижесінде біздің өткен жылғы айлығымызға алатын тауарларымыз бен пайдаланатын қызметтерімізді тура осы бір жыл өткеннен кейін тура сол тауарлар мен қызметтерді ала аламыз ба деген кезде жоқ болып шығады. Өйткені барлық тауарлар мен қызметтердің бағасы өсіп кеткен, ал біздің табысымыз өспей тұр. Сондықтан да біздің мемлекетімізде осындай ақшаның құнының құнсыздану процесінің жоғары болуынан банктер жоғары пайыз қояды. Бізде енді пайыздардың жоғары болатыны бір себебі сол. Екінші себебі сол 2007 жылдарда, одан кейінгі жылдарда банктер көп деген несиені тарқатты азаматтарға. Және біздің азаматтарымызда несиені алып төлемей қою процесі де көп болды. Ол қайтарылмаған несиелер, ол проблемалық несиелер, ол жинақталып келді, бізде БТА банкті банкротқа ұшыратты. Артынан ол банк Казкомға көшті. Сол проблемалық несиелер сол жаққа көшті. Казкомбанкті де жағдайын өте нашарлатып жіберді. Кейін халық банк қана оны қабылдаған кезде айтты, біз мәселелік несиелерді алмаймыз. Оны бөлек өздеріңіз біліңіздер, не істейсіздер, біз тек қана негізгі активтерін ғана аламыз. Өйткені оны аласа проблемасын бірге алады, нәтижесінде банктің қаржылық жағдайы да нашарлайды. Мінекей осы процесс қазір жиналып қалған бір үлкен мәселелік несиелер деген. Оның салдары осы төленбей қалған жатқан несиелердің салдарынан оны әдейі кейбір адамдар алуын алып алып төлемейді. Енді бір адамдар бар, банктердің менеджерлері, олар алаяқтық жолмен алып келеді да бір адамдар несиесін алып береді, бір 50 000 теңгесін беріп арқасынан қағып шығарып салады да қалғанын өзінің ақшасын қалтасын салып алады. Ондай жағдайлар да болды бізде өте көп. Ондай жағдайларға тап болған азаматтар болды. Енді бұл процестердің барлығы түптеп келген кезде банктер енді тәуекел санаған кезде үш адам болса жаңағы екеуісі дұрыс төлемей кетті, немесе біреуісі төлемей кетті. Төлемей кеткен адамның есесін қайтару үшін ана екі уақытында төлеп жүрген азаматтарға пайызын жоғартып қояды. Енді осындай процестер біздегі несиелердің пайызының үлкен болуына, үстем болуына септігін тигізіп отыр. Бір жағынан келген кезде ол біздегі ақша құнсыздану әсер етсе, екінші жағынан біздің халықтың да қаржылық сауаттылығын кемдеу болып тұрғаны септігін тигізіп жатыр деп айтуға болады. Жақсы, рахмет. Студияға хабарласқан көрермен бар екен, қабылдап көрейік. Қайырлы кеш, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Сұрағыңызды қойсаңыз. Менде мынандай сұрақ болып тұр. Мен осы июнь айында срочно ақша керек болып 20 000 теңге Квику деген компаниядан, МФО-дан ақша алғам. Қазіргі таңда сол кезде төлей алмай қалдым да қазіргі таңда менде 134 000 болып кетті. Қадірлі көрермендер, хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа студияға хабарласқан көрерменнің сауалын тағы бір еске салып өтейін. 50 000 теңге осы маусым айында, осы жылдың маусым айында алған екен жылдам ақша. Содан кейін төлей алмай қалған, қазір хабарласып жүр, 134 000 теңге болып кеткен екен.
Енді неге екен білейін десе, себебін айтпайды екен, тек төлеңіз төлеңіз дейді екен. Енді ең біріншіден барлық несие беретін ұйымдар қазір мемлекеттік реттеу қарамағына кірген. Осы биылғы жылдың бірінші қаңтарынан бастап тіркеуден өту керек болған. Сол тіркеуге берген мерзім бірінші шілдеде бітті. Одан кейін тіркеуден өтпегендер жабылуға тиіс. Және де осы жаңа алдында айтып кеткен коллега айтып кеткендей, жылдық эффективтік ставкасы 56%-дан аспау керек. 100% деген тек қана ондай үйім емес, бір-біріне мысалы бір азаматқа немесе бір жеке тұлға несие берсе, соларға ғана қазір ереже болып қалды. Енді барлық микроқаржылық ұйымдар Амфок деген ассоциациясы бар. Ал енді онлайн электронды түрде несие беретіндердің Казфинтех деген олардың да осындай ассоциация ұйымы бар. Егер диалог болмай жатса несие берген ұйыммен, онда солардың ассоциациясына барып, сол жерде түсініктеме сұрауға болады. Ол жерден түсінбей жатса, қаржы нарығын реттеу агенттіктің қоғамдық қабылдауы күнделікті сағат 9-дан 5-ке дейін ешқандай алдын ала тізімге жазылу тіркеусіз келген бетте қабылдай беретін приемный жаңағы қабылдау ашық, сол жерге барып, ол жерде консультация алып, түгел кестелерін көрсетіп, қандай қаяқтан шыққанын көруге болады. Мекен жайын айтып өтсеңіз? Мекен жайы Алматы қаласында көктем 21, көктем 3 21-ші үй. Әр облыста интернеттен қарауға болады, әр облыс орталығында филиалдары бар. Жақсы. Ләзіз қан, менде осы екінші деңгейлі банктер пайыздық үстем ақы, оны қалай және қандай ережеге сүйеніп қояды осы? Сыйақы ставкасын. Біріншіден аталып кеткен жылдық эффективтік сыйақы ставкасының мөлшері 56%-дан аспау керек. Екіншіден банк ішкі ережесіне сәйкес несиелерді әртүрлі продуктыге бөледі. Мысалы, ипотекалық, тұрғын үйге, немесе автокредит, немесе жай тұтынушы кредиттер, тұрмыстық техникаға дегендей, өздерінің жаңағы несие беру үшін тартылған қоры енді 80%-дан асады қазіргі таңда депозиттен. Сол депозиттің құны қаншаға түсіп отыр? Осылай қызмет жасау үшін қанша инфляцияның бәрін есептей отырып, қанша қандай сыйақы ставкамен несие беру керек, солай бекітіледі. Үшіншіден, банктердің қызметі туралы Қазақстан Республикасының заңында, мысалы, ипотекалық тұрғын үйге берген несиелер 180 күннен кейін сыйақы айыппұл есептелмейді және сұранбайды деп бекітілген. Егер ол тұрғын үй емес, жай ипотекалық кредит болса, онда айыппұл есептелмейді. Ал енді кепілсіз күнделікті жаңағы тұтынушы, бірақ кәсіпкер емес несие болса, онда 90 күннен кейін айыппұл есептелмейді. Осындай шектеулер енгізілген. Осының арқасында бұрынғы жылдары берілген мысалы несиелер қиын жаңағы биік ставкалармен жаңа атап кетті мақсат несиелердің мәселесі мемлекеттік несиелерді қайта қаржыландыру деген бағдарлама 15-ші жылдан бері жұмыс жасап келе жатыр. Ол жерге тиесілі жаңағы критерийлеріне сәйкес еткен несиелер 3%-ға дейін төмендетіліп қайта қаржыландырып жатыр. 38 мыңдай несие уже қарастырылды. Валютамен, шетел валютасымен берген несие 15-ші жылдағы 188 1 долларға 188-де оның 135 курспен қайта теңгеге айландырып, ол да жеңілдетіліп жатыр. Ал одан кейінгі несиелер валюта түрде, егер айлығы валютада алмаса, теңгемен алған рұқсат жоқ беруге, және де осындай аталған шектеулер арқылы жағдайлары тіпті уже бұрынғыдан толық, енді былай қорғанып тұр деп айтуға болады. Жақсы, Мақсат Мырза, қазір осы кредит алмайтын адам жоқ шығар енді Қазақстанда. Осы несие жүйесіне нендей өзгеріс енгізу қажет? Экономист ретінде өзіңіздің пікіріңізді айтсаңыз. Жақсы, өте орынды сұрақ қойып отырсыз. Енді ақырын-ақырын өзгерістер енгізіліп келе жатқан біраз өзгерістерді жаңа Ләзіз ханым жақсы атап өтті.
Әрине, бұл өзгерістер кішкене ертерек енгізілсе, мүмкін кейбір қаржылық қиындықтар болмайтын беді, мүмкін. Бірақ не болса да, кеш болса да, ақырын-ақырын қабылданып отқан атап өтуім керек. Одан кейін екінші мәселе, бұл мен өзім ұсыныс ретінде айтушы едім. Ең бірінші кезекте жаңағы несиелердің пайызын, соның ішінде тиімді пайыздық мөлшерлеме 56% деп атап өттік қой. Соны әлде де түсіру мәселесін қарастыруға болады мен ойымша. Өйткені жаңағы шағын несиелік ұйымдарға 100% болды, одан кейін 56%-ға түсірді. Енді екінші деңгейл банктерге елдегі инфляциялық жағдай егер тұрақталатын болса, дәл қазір осы үстіміздегі жыл коронавирусқа байланысты өршіп кетті. Белгілі бір дәрежеде инфляцияның жаңағы дәлізінен асып кетті. Бірақ соған қарамай, егер келесі жылдарда ақырын-ақырын инфляция деңгейі түсетін болса, онда артынан жаңағы 56% деп қоймай жылына, оны мысалға 30%-ға дейін мүмкін. Ол мүмкін сәл көбірек түсіруге болады деп есептеймін. Сонда белгілі дәрежеде банктер де жаңағы жоғары пайызбен несие беруге қатты қызықпайтын еді. Бір. Одан кейін екінші мәселе, мен ойлаймын, бұл халықтың өзінің де қаржылық сауаттылығы болуы өте маңызды. Осы салада ұлттық банк бізде арнайы қаржылық сауаттылықты арттыру бойынша бағдарламасы бар, сол бойынша жұмыс жасап жатыр. Бірақ менің ойымша, ол бағдарлама тұтастай халықтың қаржылық сауаттылығын арттыруға әлде де болса жеткіліксіз сияқты. Сондықтан да тұтастай ұлттық бағдарлама керек сияқты халықтың қаржылығын арттыру бойынша. Соған негізделген, сосын мектеп жасынан бастап, мен алдындары осы Балапан арнасымен жұмыс жасадық, Әмиян деген бағдарлама бір жүргіздік. Сол кезде 10 жасар бала да, 9 жасар бала да қаржылық сауаттылық болуға ынтасы бар екенінде, егер үйресеңіз түсініп кететіндігін не көзім жетті. Сондықтан мен бұрында ойлайтынмын, 13 жастан бастап үйретуге болады. Жоқ, 10 жастан бастап балаларға қаржылық сауаттылық бойынша білім беруге болады менің ойымша. Бұл өте қатты қажет дүние. Одан кейін тағы бір мәселе, жаңағы 3 айға шегерді, 3 айда шегерілген байланысты кейін банктерді түсінуге болады. Енді олар да өздерінің есесін жібергісі келмейді. Жаңағы 3 айды кейінгі 3 айға созуына байланысты үстінен пайыздары қосылады. Сол 3 айдың пайызы қосылуына байланысты көптеген азаматтарда қазір түсінбестік пайда отыр. Менің пайыздарым өсіп кетті. Тиісінше компанияларда да. Енді қазір енді халықтың тұтастай несиесін кешіру мәселесі, ол түсінікті жағдай, ол ақылды тұрғыда қарайтын болсақ, ол өзінің жемісін бермейді, шындығын айтқан кезде. Ол халықтың бағанағы айтқанындай, өткен жылғыдай мәселені шешкен жоқ, жаңағы табысын тұрақты кіріп тұруына, табысының артуына, әлеуметтік жағдайын жақсаруына ешқандай әсерін тигізбейді, былай айтқанда. Сондықтан да қазір осы тұста нақты айтқым келеді, жаңағы мемлекет ең болмаса халықтың табысын несиесін толық кешірмесе де, жаңағы пайыздары 3 күндік, 3 айдық осы есептеген. Сол пайыздарын мемлекеттің есебінен жауап беру жағын қарастыруға болады. Ол енді өте көп шығынға алып келмейді, бірақ халықтың арасындағы жаңағы неге менің кестем өзгеріп кеткен, неге менің қарызым көбейіп кетті деген сияқты артық көп наразылықтарды жояды белгілі дәрежеде. Осындай бір өзімнің пікірлерім бар, айтады. Жақсы, рахмет. Ал Ғизат хан, сізде қандай ұсыныс бар? Енді әлеуметтік жағдай осал топтарға әрине көмек көрсетілу керек. Оны барлық Қазақстан ұйымдарды мойындайды, азаматтарды деп ойлаймын. Бірақ несие кешіру деген өте күрделі, өте комплексті қаралатын нәрсе. Мысалы, мемлекет тарапынан тұрғын үй барлық халыққа берілмейді ғой. Тек қана әлеуметтік жағдай осал топтарды мемлекеттік органдар тексеріп, тіркеп, сол кезде береді. Сол сияқты несиені де мысалы қандай мақсатпен алды екен, ол емделуге алынды ма, әлде ол жай соткісі бар адам, одан да жақсы телефон алуға алды ма, әлде той жасауға алды ма, енді сондай несиелердің бәрін жаппай кешіре берсін деген ол да дұрыс емес. Әлеуметтік жағдайды сол әлеуметтік жағдайды қарастыратын органдар қарау керек деп есептеймін. Ал енді халықтың қаржылық сауаттылығын деңгейін көтеру керек, және де осы халықтың тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөнінен кіргізіліп жатқан жаңағы өте көп маңызды нормалар енгізілген. Енді алдағы нормаларды үш жақтың құқықтарының баланс түрінде қарап тексеріп енгізу керек деп ойлаймын. Несие беруші, несие алушы және мемлекет. Жақсы. Бір қосып кетсем, тағы да мысалға қазір ғана коммунистік партия ұсыныс жасап, несиелер амнистия болсын деген сияқты ой айтты ғой. Енді түсінікті жағдай, бұл енді популистік сөз. Егер де сол депутат ұсынып тұрған өзінің жалақысын есебінен, депутаттарға жұмсалып жатқан жаңағы шығындардың есебінен несиені амнистия жариялансын десе, онда жарайды.
Ал енді мемлекеттік бюджет халықтың жинаған салықтарының есебінен несиелік амнистия жасап, халықтың айфонға немесе техникаға қандай да бір тұрмыстық заттарға тойға жұмсаған есесін жауап берейік деген, ол енді ақылға сыймайтын дүние. Жақсы, пікірлеріңізге рахмет. Қадірлі көрермендер және құрметті қонақтар, бізге берілген уақыт аяқталып келеді екен. Хабарымызды түйіндесек, әр адам алған несиесінің қайтарымы бар екенін ұмытпау керек. Бүгін бізге сұхбат берген GSB UIB директоры, экономист Мақсат Халық және Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығының тұтынушылар құқықтарын қорғау жөніндегі директоры Ләззат Үсенбекова болды. Ардақты әлеумет, қоғамдағы өзекті мәселелер өмірдің басты назарында. Эфирде аман саулықта дидарласқанша.